Атырау қаласының әуежайында қызыл кітапқа енген 28 ителгі құсын шетел асырмақ болған қылмыстық топ ұсталды. Олар сирек құстарды таяу шығыс елдерінің біріне жеткізуді жоспарлаған екен. Қайта ұлттық қауіпсіздік комитеті жүргізген арнайы операция кезінде арам пиғылдары іске аспай қалды. Қылмыстық топтың қатарында шетелдіктер мен Қазақстан азаматтары да бар. Ұсталғандардың бірінің үйін тінту кезінде ителгі құсын ұстауға арналған арнайы жабықталған бөлме және ителгілерді ұйықтатуға арналған медициналық препараттар табылған. Қазір бұл дерек бойынша Қылмыстық кодекстің 339-ші, яғни құрып кету қаупі төнген өсімдіктер мен жануарларды заңсыз тасымалдаумен айналысу бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Ал келтірілген залалдың сомасы 200 миллион теңгеден асқан.